Ақтауда Каспий теңізіндегі көлік дәлізінің өзара байланысын дамыту бойынша Қазақстан, Әзербайжан, Грузия және Түркияның сыртқы істер министрлерінің кездесуі өтті. Транскаспий халықаралық көлік бағытын одан әрі дамытуға арналған басқосуда тараптар арнайы жол картасын жасауға уағдаласты. Төрт тараптың жүздесуі еліміздегі әуе, теңіз және темір жол тасымалына қалай әсер етеді? Кездесуге қатысып қайтқан әріптесім Тойгүл Нұржанқызы жалғайды. Төрт елдің сыртқы істер министрлері өзара кездесу мазмұнды өтті деп бағалады. Себебі қазіргі геосаяси жағдайда халықаралық көлік дәлізінің жұмыс күшін арттыру аса маңызды. Әзербайжан Республикасының сыртқы істер министрі Транскаспий дәлізінің қуатын 6 есеге дейін ұлғайту жоспарланғанын да жеткізді. Биыл 10 айда Ақтау және Құрық порттары арқылы 1,5 миллион тонна жүк тасымалданған. Бұл былтырғы көрсеткіштен 2 есе көп. Жүк тасымалдау көлемінің күрт өсуімен маршруттық бағытта ыңғайсыз жолдар анықталған. Осыған орай мүдделі тараптар 2022-2027 жылдарға арналған тар жерлерді жою және орта дәлізді дамыту жөнінде жол картасын құру бастамасын көтерді. Тасымалдың артуына байланысты өңірдегі порттардың инфрақұрылымын жаңалауда жоспарда тұр. Жаңа қарондар салу керекпіз, танкерлер салу керекпіз, басқалы кемелерді, оларды жасау үшін жаңа зауыт саламыз ба деп, оны қарастырып отырмыз. Қаражатты осыншама саламыз деп есептеуге болмайды, оны қазір есептеп отырсыз, бірақ өте көп ақша салынады. Интрактолды өздеріңіз білесіз, танкердің өзі 20 миллиард теңге тұрады, бір танкердің өзі. Ең кемінде бізге бір 10-15 шақтысы керек. Сондай-ақ, Еуроодақ Транскаспий халықаралық көлік бағытын дамытуға инвестиция салуды да жоспарлап отыр. Осы жылдың қыркүйек айында Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпиннің елімізге сапары аясында Қазақстан мен аспан асты елінің үкіметтері арасында Қытай-Еуропа бағытында теміржол тасымалдарын ұйымдастыру саласындағы ынтымақтастықты тереңдету бойынша меморандум жасалған. Ал жақында ғана біздің тарап достық мойынты теміржол құрылысын бастап кетті. Заманауи геосаяси жағдайда осы мәселенің өзектілігі жоғарылап келеді. Ал биыл осы бағдар арқылы жүк ағыны 2 есе өсуі Транскаспий дәлізіне қызығушылықтың артуын көрсетеді. Мемлекеттік басшылардың тапсырмасына сәйкес біз бүгін келісілген іс-қимыл тізбесін нақты өлшемдерді, мерзімдері және жауапты орындаушылары белгіленген жобаларды көздейтін жол картасына қол қойып, осы бағытта өте маңызды қадам жасады. Жалпы елдегі көлік логистика инфрақұрылымды дамыту, сондай-ақ кеден және сауда процестерін цифрландыру үшін сингапурлық компаниямен жұмыс басталған. Жол картасында көрсетілген іс-шараларды іске асыру 2025 жылға қарай дәліз бойынша өткізу қабілетін жылына 10 миллион тоннаға дейін арттыруға мүмкіндік береді деп жоспарланған. Тойгүл Нұржанқызы, Мұхаммед Шыткам, Атамекен Бизнес, Маңғыстау облысы.